Тұр. О, қайырлы таң, балапандар! Тұрдыңдар ма? Не азанмен не болып жатыр? Енді қоя тұрсаңдар, шығады ғой қазір. Жоқ, 1,5 сағаттай болды ғой тұрған. Иә, мақұл, Заңғар. Шыға ғой, алтыным. Болшы, мама. Хорошо, что, достар, уборный екеу. Мама, қалай есіңе түспеді? Жоқ, сендерге бұл жаққа кіруге болмайды. Детский мынау. Мама. Bye. Bye bye. Достар. Бұлардың әлі кашасы бар. Тыныш! Бұлардың әлі кашасы бар, тамағы бар, кірі бар. Площадкаға апарып ойнатуым керек, бассейнге шомылдыруым керек. Ой, балдар. Әлі кірмедіңдер ма? Аяла әлі шықпады. Ол шықса болады ғой. Қыздар не алды? Жуынып екінші этажға кетіп қалды ма? Жарайды, тез тез жуыныңдар. Бүгін не жейміз, кәні, каша ма, не жейміз? Сүтке қосатын хрутка жейміз ба или? Қайсысы? Қайсысы? А, быстрый завтрак па? Каша жемейміз ба? Сен ше? Айкүміс. Каша, завтрак жейді екен бұл. Завтрак па, каша ма? Завтрак па? Завтрак па? Сен ше? Болды, ана үлкендердің дауысы саналмайды. Сендер завтрак десеңдер, завтрак, кеттік. Бет қолдарын тез, бет қолдарын жусаңдаршы. Мен жақта дайындай беремін, жарай ма? Ой, тәте, болыңызшы. Мамам, миым ашып кетті. Ой, болды, міне, қазір сәл шыдасаңдаршы. Кел, ана екі қыз қайда жүр? Ерасылды неге оятпайсыңдар, Заңғар? Оятсаңдаршы. Қайда жүрсіңдер, екі қыз? Келсеңдерші, завтрак жейік. Тағы да сүт потом жегіміз келіп тұрған жоқ. Неге суши, пицца сондай жемейміз? Қашан жей береміз мынаны? Жансая, азан мен суши, пицца жегенді қайдан көрдің? Е, міне, сүт қайта, міне, кальцийі бар. Осыны жеу керек. Сол ғой. Қызықсыңдар сендер, мә, отырыңдар. Маған тасып көмектессеңдерші, ең болмаса үй шаруасында. Жалғыз өзім үлгермей жатырмын, көріп тұрсыңдар ғой. Мә, Айкүміс, ала ғой. Ой, әкелерің ғой звондап қалған. Қайда мына үшеуі? Мә, Айкүміс қайда, Жансая? Қайға? Заңғар қайда? Білмеймін. Не қарап отырсыңдар сен? Жансая, мен айттым ғой саған, мына тамақтарды тасышы деп. Ой, бұлардың бәрі ше. Мұхаммед! Мұхаммед! А, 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 ку, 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 ку. Жүр, кеттік, тамақ ішеміз. Неге қашып кеттіңдер сен? Осы үшеуі бұзық болмаса жүре алмайды енді ше. Отырамыз, кеттік, тамақ жейміз. Завтрактарын жеп алыңдаршы, сосын прогулкаға барамыз, ойнаймыз. Кәні, мә. Альбина. Аяла. Неге алып іше бермейсіңдер өздерің? Мынау кімдікі? Жаным, Кәусарға жетпей қалды ма? Ал, балапандар. Қасық жетпей қалды ма саған? Ана, алып бер, қасық сенің қасыңда тұр ғой. Ана, ала ғой. Ал, балапандар. Тату, тәтті болайықшы, келісейікші. Ерасылды неге оятпадың? Әлі оянбады ма ол? Неғған ұйқы кеткен Ерасыл? Е, маған да қиын ғой, менің екі ақ құлағым бар, бірақ аузым бар. Жарай ма? Бұзықтық жасамайықшы, келістік па? Аны вечно недовольны. Қараңдаршы, сендердің осындай түрлеріңді көріп, не істеймін мен енді? Мен бұны завтрак. Неге? Пицца жеймін. Ой, Заңғар. Сұңқарды қарашы, тып тыныш қана өзінің тамағын жеп отыр. Қандай ақылды бала өзі. Іңкәр өзі тып тыныш тамағын жеп отыр. Азан мен суши пиццаны қақтан алып беремін мен сендерге? Сок ішкім келеді. Өмір осындайсыңдар сендер. Менің тірлігімді бағаламайсыңдар, мүлдем бағаламайсыңдар. Кеттім мен, сендерге ренжідім. Ішпесеңдер, ішпей ақ қойыңдар тамақтарыңды. Жансаялар қайда? Кәусар екеуі? Білмеймін. Жоқ па? Тамақтарын ішпеді ма сол күйі? Фу. Бұл екеуін не істесем болады, а? Анау ұнамайды, мынау ұнамайды. Е, үйдің тірлігіне жоқ екеуі. Е, мамам жалғыз өзі 10 балаға қарап жатыр ғой. Неге көмектеспейді маған, Мұхаммед? Неге көмектеспейді әпшелерің? Мама тамақ ішкен. Ішпеді. Бұларды не істесем болады, бұл екі қызды? Аяла қайда? Ол да төбеге шығып кетті ма? Ту, мен кімдермен әңгіме айтып отырмын, достар? Құдай, осы төртеуі мен түсінетін адам сияқты әңгіме айтып отырмын ғой. Жансая, Кәусар, ең болмаса ыдыс жуып көмектесіңдерші. Не бар осы? Мә, ұсташы, мә, мә, өздерің тарап алыңдаршы. Ей, шулама, ештеңке қиратпай сәл отыра тұрыңдаршы. Міне, қараңдаршы, мына екеуінен үлгі алсаңдаршы, шаштарын тарап отыр. Сен ана Айкүміспен ойнап бар. Ту, міне, вечно осы ғой. Аяла, үй жинап көмектессеңдерші маған кішкене. Мә. Жансая, неге есіме не бар екен осыларда, екінші этажда? Жансая! Мә, достар, қыздар, сен не істеп жүрсің бұл жақта? Қай уақытта үлгердің? Альбина мына бөлмелерінде ма? Қыздар, рұқсат па, кірсем? Не істеп отырсыңдар екеуің? Не істеп отырсыңдар? Біз екеуміз ойнап. Енді мен айқайлап жатырмын ғой бағаналы бері. Не болды екеуіңе? Суши жегім келді. Мен ондай завтрак жемеймін. Мен пицца жеймін. Сонда сушиға бұлар азан мен пицца жемедім деп өйстіп өкпелеп отырсыңдар ма? Жауап бермей маған. Енді біз жақсы көретін тамақ істесең болады ғой. Кәусар, сен жақсы көретін тамақты енді азан мен істемеймін ғой. Қазір әдемілеп көже бастадым. Қазір түскі асқа көже ішеміз. Қызықсыңдар сендер, кафеде жүрген жоқсыңдар ғой. Или мен ашуланайын ба? Мен ашулансам, жаман болатынын білесіңдер ғой. Жүр, түсіңдер, көмектесіңдер маған. Кеттік, бірінші этажға кеттік. Болды, тез. Кәусар, жүр. Кәусар, мен қазір ашулансам, жаман болады. Екеуі осы бөлмеге кіріп кетеді де, білмеймін не істейтіндерін. Азаннан кешке дейін блокнот. Ох. О, мыналарды алып кетіңдерші далаға, ең болмаса үй жинайын мен. Түс. Қалай шаршамайсың, достар, айтыңдаршы? Қалай шаршамайсың? Азан енді таң атты, таңғы асымызды енді іштік. Айтпақшы, қыздар, мен таңғы ас ішкен жоқпын ғой. Ешқайсың маған таңғы ас ішесіңдер ма, ішесіз ба деген жоқсыңдар ғой. Мен вообще таңғы ас ішемін ба, ішпеймін ба өзі? Қыздар, қойыңдаршы бір сәтке, мен сөйлесіп жатырмын. Сөйлейінші мен бір сәт. Сөйлей алмаймын, сөйлеуге мұрша бермейді маған. Қыздар, қайда кеттіңдер енді? Жүр, кеттік. Қыздар, енді не тамақ істейін онда? Не тамақ істейін енді? Ой, ма, сендер қашан шаршайсыңдар? Мүлдем шаршамайсыңдар сендер. Ең болмаса бала қарасып көмектесіңдерші. Кәусар, Жансая, ең болмаса бала қарасып көмектесіңдерші. Балдарға кім қарайды? Жоқ, сен енді сендер прогулкада жүрсеңдер, мен пиццаны қалай жасаймын? Мен қалай жасаймын? Қойыңдаршы бір сәтке. Қыздарға кірді жинап көмектесіңдер деп ұрыстым қазір. Вот үйде жата береді, тек бассейнге түседі. Мам, мен бассейнге түсейінші осы. Бассейнге түсірмеймін. Маған кім бүгін көмектеспейді, бассейнге түспейді. Давай. Мен көмектесемін. Давай, мына киімдердің бәрін, бөпелердің киімдерін бәрін бүктеңдер да шкафқа салыңдар. Ана мына нені де, жүзетінді де қасына қоя салыңдар ана жаққа. Давай. Ту, достар, осылай ұрсып ұрсып жұмсамасам, бұлар ештеңке жасамайды. Таста, жерге таста. Аха, өзің жумайсың ғой сен. Ту, аяла, ең болмаса ау деп дауыс шығарсаң болады ғой. Мен мына екі кішкентайды іздеп жүрмін. Не көріп жатырсың? Бұрынғы достарың ба? Ауылдан сәлемді көріп жатыр ғой үшеуі. Ойбай, мына екеуі көшеге шығып кетті ма, қашып кетті ма деп бүткіл даланы шарлап келдім ғой. Мәссаған, мына деп айтпайды. Достар, таңғы астың столын 10 сағат жинаған шығармын, 10 сағат. Әлі ыдыс жуған жоқ, мына қараңдар. Әлі ыдысым бар. Арасында жүгір жүріп әйтеуір көжемді істедім. Пісіпті бұным. Қазір көже берем уже. Осы ғой, міне қаяқтан, міне. Енді столды жинап жатсаң, біреулері қырылысып төбелесіп жатады. Енді ыдыс жуып бастайын десең, біреусі құлап атады ана жақта. Міне ғой, достар. Тағы өкпелейміз, ә, мынау не енді? Щетка. Тіс щеткасы ыдыстардың арасында вообще не істеп тұр, мен түсінбеймін. Мә, достар, бекер 10 балаға қараймын, ойбай, нянька бола аламын деппін. Келінім тойға кеткен ғой. Ой, беймарал, барып келе бер, 10 балаға қараймын деген ем. 10 балаға няня болу деген. О, тағы не дейсің? Неғып жылап тұрсың? Ішің ауырып. Ух. Бүгін мен вообще ыдыс жуамын ба, жумаймын ба? Тура екеуміз прогулка жасап қайтайық десем, мама үнемі осындай ғой, бір тірліктер тауып қояды ше. Уф, мама қашан келеді осы? Сен мамаң жұмсай береді ғой. Бір тірліктер тауып қоя береді. Е, сен өйтіп өзінше болмай ақ қой, ол менің мамам болса, ал сенің ол әпшең вообще сенің мамаң деп сөйлемеші вообще. Ойбай, не болды, бағана ғана өзің айтып жатыр едің ғой. Не болды, жаның қалмады ғой. Не айтып жатсың? Онда айтпа, ол менің мамам. Ал міне, 10 балапан. Ерасылды әрең оятып алдық ұйқысынан. 10 балапанға қарбызын беріп, қазір бассейнге шомылады. Ту, мен күшті няня болып жатырмын, иә, Мұхаммед? Қандай няня болып жатырмын? Какая нянямын ба? Нормальный нянямын ба? Иә. Ұрса беретін нянямын ау деймін, иә? Ешқайсың үндемейсіңдер. Ал, достар, 10 баламен осылай қыздарды тірлікке жегіп қойдым. Осылай жасамасам, бір бірімен ұрысып таласып кетті. Кәні, мантыларың дайын болды ма? Сен мантың неғып ойыншыққа айналып кеткен? Ой, шаршап кеттім, мыналардың бәрін істеп. Бәрін істеген жоқсың ғой, біз де көмектесіп жатырмық қой. Болды, ұрыспаймыз. Мә, достар, 10 балаға қарау өте қиын екен, масқара. Енді ана ыдысты кім жуады? Жүр. Мен емес. Біреу, жо, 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 біреуің ыдыс жуасыңдар. Достар, мына жақта мантым пісіп жатыр менің. Осылармен таласып тармасып жүріп әйтеуір мына кашалары, сүттері дайын. Сен не бүлдірем деп жатсың? Әкел қамырды. Мұхаммед кім, Альбина, қамырды әкел. Қамырмен ойнауға болмайды. Достар, айтыңдаршы, мынаны қараңдар, мына осы біздің үйде қамыр жайғыш қыз болады осы. Мақұл, ана оқтау, ана басқа жерге тигізбе, мына жерге әкеліп жая ғой, ке, рұқсат осылай. Ал мынау болса, мына шоколадты осы бойына жеп жатыр. Ал, достар, түн болды, сағат түнгі 12:30. Самолеттен Кәусардың мамасы түсіпті. Жолда келе жатырмын дейді. Шайымызды қойып, тамағымызды дайындап күтіп отырмыз. Екінші күн, достар, шыдамым жетті, 180-мен қашайын деп отырмын Кәусарлардан. Кәусар, мен қандай няня болдым? Күшті. Шыныңды айт, бірақ. Күшті. Алдауға болмайды. Қандай няня болдым? Ұрыстым ба? Арасында ұрыстым ғой, иә? Ұнады ма, ұнамады ма? Ұнады ма? Жарайды онда. Ойбай, достар, міне, келді атамыз. Әлі келе жатыр самолеттан, шаршап келді. Наконец-то құтылдым.